қоғамда лудоманияға шалдыққандар саны көбейіп келеді. Құмар ойының салдарынан айрандай үйіп отырған отбасылардың шырқы да бұзылып жатыр. Бұл тәуелділіктен құтылу да оңай емес. Өскемендік 29 жастағы тұрғын бұрын букмерлік компаниялардың тұрақты ойыншысы болған. Әділ есімді азамат зиянды тәуелділіктен 10 жыл уақыт өткен соң арылып, өз өмірін бір жола өзгертуге бел буған. Барлығы 500 мың теңгеден басталды. Ақша мөлшері күн сайын көбейіп отырды. Бұл құмар ойынға қалай кіріп кеткенін өзім байқамай қалдым. Беріліп кеткенін соншалық тіпті фирманың ақшасын ойнай бастадым. Өмірім ақша іздеумен өтті. Әр жолы сауда фирмасында тұтынушылардан ақша аламын. Оларды кассаға да апармайтынмын. Өз қалтамда қалатын. Нәтижесінде жұмыстан шеттетілдім. Кейін ақша табудың басқа жолдарын іздестіріп, қарызға белшемнен баттым. Үйлі баранды болсам да көлігімді кепілге қойдым. Пәтерлерімнен айырылдым. Құмар ойын бір қарағанда жаныңызға тәніңізге кесірін тигізбейтіндей көрінеді. Алайда санаңызды улап, бүтіндей бір отбасының шаңырағын шайқалтуға қауқары жетеді. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы бұл ойын түрін психикалық ауытқуға кеп соқтыратынын мәлімдеп, аса қауіпті сырқат қатарына енгізіп те қойған. Мәселен, әділдің құмар ойынға деген тәуелділігі көбейген сайын ол ішімдік ішіп, есірткі де қолдана бастаған. Успокоить нервы, ты употребляешь алкоголь. Жүйке жүйеңді тыныштандыру үшін алкогольді көп қолдана бастайсың. Ойын тіпті ұрлыққа дейін жеткізеді. Мен ата-анамның үйінен ақша заттар ұрлай бастадым. Анамның алтындарына дейін жымқырғанмын. Барлығын ломбардқа өткізіп, сол жерде шыққан ақшаны ойынға салатынмын. Егер ойыннан ақша ұтып алсам, алтынды қайта қайтарып алуға тырысатынмын. Дегенмен бастапқыда барлығы сәтімен болды. Алайда шүріттен соң біз ойлағандай шықпайды. Нәтижесінде барлығынан айырыласың. Осы күйде арылу үшін есірткіні қолдадым. Пәтерімді жалғыз өзім телефонды сөндіріп, ешкіммен араласпай кеткен кездерім де болды. Барлығы қарызды қайтар деп тыным бермейтін. Оның ішінде достарым, таныстарым, кредит берушілер, банк қызметкерлер бар. Осылайша 10 жыл бойы күрестім. Мен 16 орталығында шай толық емделу курсынан өттім. Бүгінгі таңда ол жақпен күн сайын байланыстамын. Маған көмек көрсеткенің үшін орталыққа, туған туыстарыма ризамын. Қарыздар да бар, бірақ осының бәріне саналы түрде көлесің. Бүгінгі таңда мен орталықта еріктімін. Менің тәжірибем, өткенім тәуелділіктен зардап шегетін басқа адамдарға көмектесе алатынына қуанамын. Білікті мамандардың көмегінің арқасында әділ қазір ремиссия кезеңінде. Оңалту орталығынан шыққаннан кейін волонтер болған. Алда жұмыс тауып, миллиондаған қарыздарын жабуды жоспарлап отыр. Лудоманияға шалдыққан адам ешқашан өз әрекетін бақылай алмайды. Олар тәуелділігін мойындамайды. Мамандардың сөзіне сүйенсе, құмар ойынға тәуелділіктің арты түрлі ауруларға душар етеді. Аталған дертке ұшыраған адамның бойында әлеуметтік, кәсіби, материалдық және отбасылық құндылықтар құлдырап, адамгершілік қасиеттері жойыла бастайды. Это такое же заболевание. Бұл мәсімдікпен ашқорлыққа тән ауру. Ауруға шалдыққанда мінез-құлық бұзылады. Көп жағдайда құмар ойынның құрбанына емделу керектігін мойындау қиындыққа тудырады. Ал емделмесе зардап ауыр. Біздің елімізде бағдарламалар өте көп. Бұл бағытта көптеген орталықтар, психотерапевттер жұмыс істейді. Жеке бағдарламалар да бар. Даусыз адам баласы мұндай қиындықтардан өз еркімен шыға алмайды. Анам, әкем қарыздарымды жабады дегеннің өзіне мамандарға жүгіну керек. Ал қалған ақымақтық. Кез келген ауруды тоқтату керек. Тек тоқтаған кезде ғана анықтау және емдеу басталады. Адамның өзіне мұның барлығын мойындау қиын. Олар бүкіл өмірінің шырқын бұзғанда ғана сезінеді. Мен осы тарапта мемлекеттің көмек көрсетуін қолдаймын. Көп жұмыс жүріп жатыр. Алдағы уақытта да бұл бағытта жұмыстар жалғасады деп сенеміз. Біз аурудың салдарымен күресеміз. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше, өткен жылы құмар ойын құрығына іліккен 36 мыңнан астам адам өз тәуелділіктерін мойындаған. Зардап шегушілердің көпшілігі жұмыс істейтін азаматтар санатында. Қоғам белсенділері де бұл мәселе бойынша үнсіз қалмады. Лудомания отбасыларды бұзып жатқан жас адам өмірін тасталқан шығаратын қоғамдық дерт болып отыр. Әлем науқас деп мойындаған осы дертке жер жүзінің ересек қауымының 3% шалдыққан деседі. Ал Қазақстан бойынша ресми статистика 36 мың адамды айтып отыр. Дегенмен бұл тек қана ресми статистика. Маманның көмегіне жүгінбей өздігінен осы өмірде үлкен проблемаға душар болып отырған жастар қаншама. Біріншіден бұл жас талғамайтын, жыныс талғамайтын, адамның біліміне ештеңесіне қарамайтын сондай қоғамдық дерт болып отыр. Екіншіден бұл проблемаға, лудоманияға шалдыққан адам өзін науқас санамайды екен. Яғни қандай да бір маман көмегіне жүгінудің бас тартады. Психолог тұрмақ, бұлар әрине психиатрға жүгіну керек. Психиатр дегеннен біздің халқымыз ат тонын алып қашады. Себебі мен жынды емеспін ғой деген сияқты. Қандай проблемамен осы мамандарға бару керектігін туралы халқымызда әлі нақты бір түсінік қалыптаспай жатыр. Осы ойын құмарлыққа салынып кеткен кезден бастап, қандай да бір түрлі себептермен өтірік әңгіме айтып, елден қарыз жинап алуға сондай күш-қуатының артып кеткенін айтады. Ол тіпті бірте-бірте өзінің айтқан өтірігіне өзі сен қалып, қандай да бір ол енді психиатриялық ауытқушылық деп санауға болады ендеше бұл науқасты.
Ойын тәуелдігінен өз бетінше сауығы үш жүзінде мүмкін емес. Адам көбінесе емдеу қажеттігінде түсінбейді. Близкие сталкиваются с этой проблемой. Жақындары осы мәселемен бетпе-бет келгенде бәрі жақсы болып көрінуі мүмкін. Немесе олар тіпті байқамауы да ғажап емес. Дегенмен адам көмекке қаншалықты тез жүгінсе, біз олардың тәуелділіктен шығуына көмектесе аламыз. Азаматтар ойын құмарларға қайда жүгінуге болатынын айтып жөн сілтеген дұрыс. Мүмкіндігінше түрлі жарнамаларды алып тастаған абзал. Себебі оларға оны көрген сайын бұл мәселемен күресу қиындық туғызады. Адамның мінез-құлқындағы құмар ойындарға тәуелділікті көрсететін бірқатар белгілер бар. Атап өтсек, біріншіден қызығушылықтардың өзгеруі, бұрын таңдандырған дүниелердің ысырылуы, әрдайым ойын туралы ойлау, ойын комбинациялармен байланысты оқиғаларды елестету және осы ойлардың басым болуы. Екінші, бақылауды жоғалту ауқымды тұстан кейін немесе үнемі ұтылудан кейінде ойынды тоқтата алмау. Үшінші, ойынға кезекті рет қатысқаннан кейін қысқа уақыт аралығында дамитын психологиялық дискомфорт. Ол бас ауруы, ұйқының бұзылуы, ашушаңдық, қалаңдаушылық, көңіл күйдің түсуі, зейіннің бұзылуы секілді бірқатар белгілер. Төртінші, ойынға жиі қатысу, жоғары тәуекелдерге талпыну. Бесінші, қарсыласу қабілетінің тез төмендеуі. Енді ойнамауға бел буғанмен сәл арандатушылық болған жағдайда ойынға тәуелділіктің қайта оралуы. Тағы да басқа мәселелер бар. Ұлттық құрылтай отырысында президент Қасым Жомарт Тоқаев қауіпті кесел лудомания туралы сөз қозғады. Президент ұсынған мәліметке сәйкес, бүгінде 400 мыңға жуық азамат букмекерлік кеңселер мен казинолардың тұрақты клиенті. Мемлекет басшысы үкіметке осы мәселелермен күресу үшін бірқатар міндеттер қойды. Өз кезегінде депутаттар жаңа шаралар қабылдауды жоспарлап отыр. Иә, шын мәнінде лудомания бейбіт күнде елдің шырқын бұзып жатқан қатер. Соның кесірінен талай шаңырақ шайқалды. Талай азамат заң бұзып қылмысқа ұрынды. Біз осы мәселе бойынша қала тұрғындарының пікірін білдік. Олардың көпшілігі жаңа шаралар қабылдауды бір кісідей қолдауда. Заң аясында шара қолдану керек. Бұл әрине жас ұрпақ үшін маңызды. Құмар ойынның құрбандары түрлі ойын клубтарында ойнайды деп естідім. Кейбірі үйде отырып, ұялы телефонды пайдалану арқылы ақша тауып жатады. Бұның соңы жақсылыққа апармайды. Лудомания туралы көп естідім. Бірақ шүкір, отбасымызда ондай адам жоқ. Ойнамаған дұрыс, бұл жаман дерт. Мен өзім көргендігін айтып тұрмын, 60 мыңға дейін ақша таптым. Дегенмен 100 мың теңге ұтылдым. Ешқандай пайда әкелмейтін сансыз нәрсе деп ойлаймын. Қазір азаматтар әлеуметтік желілерді жиі отырады. Түрлі жарнамаларды көріп, ілесіп кететін жайттар да бар. Заң жүзінде мұндай жарнамаларға тыйым салынса екен дейміз. Мемлекет бұл букмекерлік кеңселерді жабуы тиіс. Не үшін, кім үшін керек? Қоғам уланып жатыр. Әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекске ілеспе түзетулер бар заң жобасы азаматтарды құмар ойындарға қатысу кезінде ойын тәуелдігін қалыптастырудан қорғау мақсатында әзірленді. Мәселен, былтыр букмекерлік кеңселердің жылдық айналымы бейресми ақпараттар бойынша 1 триллион теңгеге жеткен деген. Сондай-ақ, бүгінде құмар ойындары жылжымайтын мүлік нарығын басып озып, алдыңғы орынға шыққан. Сондықтан осынау заң жобасы өте өзекті әрі қоғам үшін маңызды екені анық. Құмар ойынның бұлайша етек алып кетуінің оның ешбір тежеусіз жарнамалануы да себеп болып отыр. Букмекерлік кеңселер жарнамаға қомақты қаражат жұмсалды. Телеарналар, ресми интернет сайттар, YouTube арналар, TikTok, Instagram, Telegram сияқты әлеуметтік желілерде букмекерлік кеңселердің жарнамасы толып жүр. Сонымен қатар кейбір қоғамдық пікір көшбасшылары, белгілі блогерлер, медиа жұлдыздар да осы зиянды құбылысты жарнамалап жүргенін бәріміз жақсы білеміз. Ұсынылып отырған заңда құмар ойынды жарнамалауға да тыйым салынған. Енді осы заң жобасын тағы да жан-жақты пысықтап, тез арада қабылдауымыз керек. Бұдан басқа жаңа заң жобасы аясында алимент немесе несе бойынша қарыз бар азаматтар құмар ойындардан шеттетіледі. Қоғамдық дертті ауыздықтап, оған тосқауыл қоюды көздеген осынау заң жобасына келесі шаралар көзделген. Енді заң жобасына тікелей тоқталсақ. Бірінші, заңда максималды түрде букмекерлік кеңселер мен казинолардың жарнамасын шектеу қарастырылған. Онда үйлердің қасбеттерінде, фасадтарында, ғимараттарда, құрылыстардың қоршауларында, көлік құралдарында сыртқы жарнамаға тыйым салынады. Интернет ресурстарында, ресми сайттарда, телеарналар мен радиода, мерзімді баспа-баспаларында, басылымдарында, кино беттерінде жарнамаға толық тыйым салынады. Екінші, ойнау жасына келмеген азаматтардың құмар ойындарына және бас тігуге қатысуы шектеледі. Оларға заңсыз ойын ойнауға мүмкіндік берген заңды тұлғаларға қомақты көлемде айыппұл салынады. Яғни бұл жерде, мысалы, 17, 18, 20, 21 жасар балалар тіркеліп ата-анасының немесе ағасының аккаунты логин арқылы, бірақ өзінің картасы арқылы төлем жасай алатын болса қазіргі таңда,
біз осыны міндет түрде шектейтін боламыз. Үшінші, онлайн казино ұйымдастырушыларға қылмыстық кодекстің 307-ші бабы бойынша жаза қолданады. Бірінші рет. Төртінші, өтелмеген алименттік немесе несиелік қарыз бар азаматтардың құмар ойынға бас тігу құқығы шектеледі. Яғни борышкерлердің бірыңғай реестрінде мәліметтері бар 25 жасқа дейінгі жеке тұлғаларды құмар ойындарға және бас тігуге жіберуге тыйым салу берілген. Сонымен қатар. Депутат атап өткенде, егер заң аталған өзгерістермен қабылданса, бұл қоғамды сауықтыруға және құмар ойындардың таралуын шектеуге мүмкіндік бермек. Туризм және спорт министрлігінің мәліметінше, пилоттық режимде Қазақстан азаматтарын құмар ойындар мен бәс тігуге қатысудан өз бетінше шектеу бойынша онлайн қызмет іске қосылды. Бүгінгі таңда Егов Мобайл мобильдік қосымшасы арқылы онлайн қызметті 7000-нан астам Қазақстан азаматтары мен резиденттері пайдаланған.